жастар ортасы. Редерман жастық шақты ұзартатын ойын. Жыл сайын жаңа жұлдыздар қанаттанып отырады. Жаңа форматтағы жаңа маусым. Сіздермен бірге мен, Есен Елеукен. Кеш жарық достар, армысыздар жайдарман сүйер қауым. Жайдарманның жоғары лигасы бұл нағыз бәсекеге толы ойын. Бұрын біз командаларды топ-топымен жарыстырсақ, қазіргі күнде біздер жұп-жұбымен бір-бірімен жекпе-жекке шығарып жатырмыз. Әрине бұл дұрыс жағынан әзіл жекпе-жегі. Бірінші тур жалғасы бар жандарды жаулаған жайдарман ашық. Қазақстан КВН-дағы жоғары лига, Қазақстан әзіл чемпионаты бірінші тур келесі жұптармен таныс болыңыздар. Алматы қаласы Эверест құрамасы. Проект US ұлттық сапа. Ал. Кішігірім кезек берейік. Эверест. Енді құрметті чемпион ағалар, Елжан аға, сіздермен бір сахнада ойнап жатқанымызға қуаныштымыз шынымен де. Құрметті достар, құрметті көрермендер, негізі біз осы кісілердің ойынын көріп өстік. Енді бүгін бірдеңе не топ болып атса, вот осы кісілердің кінәсі. Осы кісілерді өстік. Сол үшін сіздерге жеңіс және өзімізге сәттілік, бәрі өзімізге кіреші. Этикеткін салшыш бірінші. Нұреке, бірдеңе айтшыш бірінші кіла. Жоу, егер бүгінгі ойында шайып кетіп жатсаңдар, онда атуды қарап өскенсіңдер ғой сендер. Рахмет. Или тағы бірден айту керек па? Иә, иә. Жоқ, біздер жаңа естідік, бірден айтады. Рахмет. Келесі жұп Алматы қаласы Краш құрамасы. Краштың қарсыластары Ақпен бірге Алматы қаласы. Краш. Біз сіздерге сәттілік тілемейміз, тезірек байға тиіп кетулеріңіз тілейміз. Ақпен бірге? Ей жан, сондай сіп сүйкімді өздер тәп-тәтті жеп қояйын ба? Бүгін сендер жеп қоямыз. Қойсаңыздарш болды. Үйленсеңіздерш. Өздеріңіздің қатарларыңыздағы әйелдердің үлкен балалар мұнаумен жастушы. Болды, бастайық. Рахмет. Көп-көп рахмет. Және қазалы құрамасы Қызылорда облысы. Қарсыластары Рудный құрамасы. Рудный. А, көрейік. Әлеке. Мұна балдарға бата беретін балдар ғой негіз бұлар. Давай, мен жайдан жайын шыққан жоқпын. Сіздерге арнаған өлен кеттік а. Баста. Бұчген оре, оре, жақ, оре, жақ, сары, жақ. Атын
Рудный. Байқа ойнаңдар. Біз андай командамызға қалай түсіндірсе екен. Рэп жоқ, ән жоқ. Арамызда андай таш дейтін шал да жоқ. Зато ву. Есін аға, бір балдарға бет бата беріп жіберейін, ә? Рахмет. Ә, Рудныйдың берекесін берсін айтын. Рахмет. Құрметті көрермен, бұл кішігірім бой қыздыру. Қазақстан КВН одағатынан республикалық жоғары лига сайыстарына қолдау көрсеткені үшін Аманат партиясы жастар қанатына өз алғысымызды білдіреміз. Ал енді осы үш жұпқа баға беретін қазір алқасымен таныс болыңыздар. Құрамында қысқа нұсқа толық Марат Қамбарұлы. Аманат партиясының жастар қанатының төрағасы Нұржан Жетпісбаев. Танымал тележүргізуші Әйгерім Есенәлі. Және төртінші ұпайды ұстататын бізде бір адам емес, екі адам. Бұл екеуі де жайдарманға өте жақын. Танымал шоумен Жақан Отарғалиев. Және Нұрболхан Шарапов. Есін аға, неге бұның атын бірінші айтасыз? Отыр, менің атымды айтыңыз бірінші. Танымал, танымал, қалай танымал, ажақ танымал. Нұрболхан Шарапов. Есін аға, соттасып қалмайық шейдер. Жақан Отарғали. Неге Жаханға қатты шапалақ орасындар? Неге маған емес, қайтадан тұрам? Есін аға, Нұрболхан Шарап деп айтыңыз. Нұрболхан Шарапов. Шапала орындаш, бастайық. Болды ма? Әлде сен де тейін бе? Болды, сен түсінесің ғой енді. Ей, айналайын. Екеуін де өзім әкпеліп едім қазір, маған әңгіме айтады. Кроссовкам жоқ бүгін. Жақсы. Алғашқы жұп ортада Эверест Алматы. Құрметті көрермендер, енді Нұрболхан ағамыздың көңілін тауып болсақ, вот былай ғой. Есін аға, шыныңызды айтыңызшы, бүгін шанс бар ма өзі бізде? Бір балл болсын ала аламыз ба өзі? Болмаса материал шашып ойнамай-ақ қояйық. Басқа командаларға дайындала берейік. Балалар ар жақта жаны батыр. Ана балаларымен суретке түсіп жүр. Просто есін аға, түсініңізші, ана біздің қарсыласының лицосы журидің лицосынан мықты болып кетіп атыр ма деп тұрмын да мен. Балдарға айттым, шықпай ақ қояйық, технический поражение 3-0 болады. 4-0-ден жақсы ғой әйтеуір. Сол үшін құрметті көрермендер, бізге барынша қолдау көрсетіп отырыңыздар. Қазір музыка қосылады, шығамыз. Қарсыластардан неге қорқып жүрсіңдер? Олар да өзіміз сияқты ет пен сүйектен жаралған пенделер ғой. Пенделер. Игровой мықты пенделер да олар. Қатты әзілдейтін пенделер ғой. Чемпион пенделер ғой олар. Бірақ арасында Тұрар бар пенде, иә. Сол үшін шанс бар. Қайырлы кеш Қазақстан! Тағда бүлші, күліп менің жанымда жаттыра жүрші. Қазылар ағасындарыңыз. Жоғары кетіп қалды оларға. Қазылар ағасындарыңыз. Өшең мен туысқандарым отыр ғой. Жаған мен Нұрболхан аға, мен туған ағаларым. Өз жұртым ғой бұл кісілер.
Мәкен Чимкенттен мен нағаш жұртым мен. Вот Нұржан аға, вот қайын жұртым бұл кісі мен. Қызап отырсыздар ғой жаңа. Бұйырса көтерілем деп отыр мен мені. Енді мына Айгерім ханым отыр мен. Тап алал. Үш ақ жұрт қой қазақта өзі. Төртінші жұрт тап, осы кісіге арнап бір жұрт тап ал. Жат жұрттық қой бұл кісі. Тағы да күлсе, күліп менің жанымда жатыр. Жігіттер, Ахметұлдар, жігіттер ренжімеңдер. Мен бір сұрағым бар еді, Жахан аға кеп тұр екен. Ренжімеңдер. Жахан аға, шыныңызды айтыңызшы, мен сіздің бүкіл историяларыңызды бәрін көремін да. Шыныңызды айтыңыз, алдамаңыз бірақ. Анаңызды жақсы көресіз ба, или мені қаттырақ жақсы көресіз ба? Шыныңызды айтыңызшы, анаңыз ба, мен ба, айтыңыз. Анам или Бақытжан сен деп. Сәл салыстыратын ай қойса, әйеліңіз ба, или мені ма деп. Әйелін ұтып қоямын оның, вот. Анаңыз ба, или мен ба, шыныңызды айтыңызшы. Анам. Вот көрдіңіздер ғой, қандай үлгі алатын кісі. Анасын даже менен жоғары қойды. Күл, тағы да күлші, күліп менің жанымда жаттыра жүрші. Құрметті достар, енді қазылар алқасын бәрін айтып отырмын ғой, бірақ ең бізді түсінетін қазылар алқасы ол Нұржан аға. Вот біздің ситуацияға кіре алатын Нұржан аға. Неге? Вот Жайдарманда билік сияқты болып баратыр ғой, байқадыңдар ма? Өзің бір өсейін, өнейін, көгерейін деп атсаң, шалдар кеп ала бере ма Нұржан аға? Бізге де шалдар кеп атыр қайтадан, байқап отырмыз. Мойындаңыздаршы, барлықтарыңыздың жандарыңыз ашып отыр ғой бізге. Кәм, ана чемпиондар шақта тапап өтеді деп аяп отырсыздар ғой. Дұрыс, аяңыздар. Аяңыздар. Вот аяйтындай болып тұрық бүгін. Кәм, жігіттер, нажалс давит етсек та, до конца ше. Давай. Кәм, ойнап боламыз, бал сразу беріп тастайтындай болу керек қой. Кәм, фильмде есет ағалар ойнап отқан кезде әлі бізді уайымдап отыру керек қой жюри. Бұлардың тәлкекке толы тағдыры не болды екен деп ше кәдімгі. Уайымдап ойлап отыру керек қой. Сол үшін давит етейік кәм, нажалс давай. Ей, мен қазығұрт кіммін онда? Қазығұрт су алып жатыр. Су алып жатыр яғни. Топан су. Сонда да келдім мен ойынға. Вот бір бал бар жігіттер. Әйгерім ханым беріп тұр. Тілші ғой енді. Өзекті мәселені қозғап тұрып жазады, бір балын береді қазір бізге. Мен Есен ағаның есті подкастын үзбей көремін. Мынаға сразу екі бал походу ше. Екі бал бар. Үш бір ұтып жатыр жігіттер. Мен Ақжол партиясының мүшесімін. Біз төрт балдан асып кеттік ғой ше походу. Олай болса, ұлттық сапаға қарсы ұлттық құраманың інілері жалғастырамыз. Рахмет. Бәрімізге белгілі Таңшолпан бағдарламасының жүргізушісі Айгерім Есенәлі ханым үйінде. Мейлі мама, мен жұмысқа кеттім. Таң атпай не жұмыс осы сенің? Рахмет. Балалығы қалмаған әкім. Жердің ақшасы кән. Газдың ақшасы қайда? Судың ақшасы не болды, әкім мырза? Не болды, тек жинап жүрмін. Белгісіз жерде болған бір түрлі жағдай. Тағы не бар қалтаңда? Өлең жаттай алмайтын асаба. Біз қазақ негізі мал бағыппыз. Ешкімге тиіспеп біз да ғой біз. Мынау Монғолиян біздің жер деп атыр. Германияны да біздің жер деді кеше. Бір тойда болғам. Мынау ауыздарыңыз дәнде, қазір бір музыка қоямын, соны тыңдап отырыңдар, иә. Сонымен Реал Мадрид ПСЖ ойында Марсело мен Неймардың әңгімесі. Че там, брат, ауылға қашан? Ауылға наурызда барып келдім ғой. Өзің? Сол майда мамашкин туған күнінде туралап отырмын мен. Ойын басталайын деп отыр ғой.
сонда. Құрметті қазылар алқасы, көбінесе вот тәжірибелі командалар, тарихы үлкен командалар, жас командалар жеңіп кетіп жатады. Бүгін де сол дәстүрден жаңылмай қояйық. Жайдарманда 7 жыл жүрген, 2-ші жыл жоғары лигада ойнап жүрген бізді кеше ғана құрылған Жайдарманда бір-ақ ойын өткізген жас команда жеңіп кетіп жүрмесін. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен Эверест құрамасы. Рахмет достар. Жаным менің жылы сөзім бір саған айтылады. Жаным менің әрбір күнім өзіңнен басталады. Эверест құрамасы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің басқарма төрағасы, ректоры Жансейіт Қансейітұлы Түймебаев мырзаға және де Сұңқар студенттер мен магистранттар кәсіподағы төрағасы Нұридин Бағдәулет Баймаханұлына өз алғыстарын білдіреді. Ал енді Эверестің қарсыластары Проект US ұлттық сапа. Ей, тоқташы! Ей, мынаның бәрі Эверест үшін бе? Ей, көк тер болып билейін деп атқанымыз Эверестке бола ма не, Нұрбол? Мен вообще танып тұрған жоқ па оларды? Ей, кәм, адамдар ғой бұлар. Молекулалар ғой кәдімгі, өмір сүретін біз сияқты жүреді, осылай көз көреді, сондайлар ғой. Эверест па? Танып тұрған ма вообще? Жоқ, вообще көрген жоқ. Ей, қайсысыңдар кәдімгі, мына жерге міне балдар, дейші балам, дейіндерші. Мына мына балдар ғой, міне. Осылар емес пе міне Эверест? Ей, қумаш. Мынау басқа команда ғой Эверест дейтін, вообще басқа команда ғой. Типі осындай балдар ғой, енді айтып отқан жоқ па сен? Эверест үшін ба не ана? Не деймін қосы? Әй жігіттер, бүгінгі ойында біз өзіміздің үлкен команда екенімізді дәлелдеуіміз керек. Дұрыс айтасыз. Ол үшін IQ деңгейімізді көрсетуіміз керек. Ей, міне IQ бар ғой бізде. IQ деген бізден қалған тема ғой. Елде алып көш бар мен IQ-імді. Әй тұр. Мен полкімде тұр. Көк джинсы бар, Человек-пауктың суреті бар, соның артқы қалтасында тұрады көш. Нама? Қумаш бұл IQ қой бұл IQ-ім бар. Энерго ма кім еді? Эверест, Эверест. Жігіттер, IQ деген ол тек қана интеллект емес, сонымен қатар тілдерді білу арқылы білдіртуге болады. Міне, міне. Көп тіл кім біледі десе, Қазақстанда бірінші болып Тоқаев, екінші болып Елжан еске түседі ғой. Кез келген тілде емін-еркін сөйлейді ғой. Алтыншы сөйлеші? Сникерс. Пожалуйста. Міне. Тағы айтшы? Кола. No, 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 Елжан. Кока-кола. Оу, бро, бро. Қандай, немше? Немше? Мерседес бенз. Пожалуйста. Ал... Араб тіліне? Ифтар. Мә. Пожалуйста. Но, страшно. Эй, бұл өзбек тілінде өз тілі сияқты емін-еркін сөйлейді ғой. Фурхат. Пожалуйста. Эй, мен түнде сендерге айттым ба? Динара, Сәтжан страшно боянат анаң қара. Бүгін адам танымастай болып келіп отыр ғой қара. Баса жо. Аса да қалдым екен майкап дейтін вообще. Анау әппек болып кетті ғой. Брата түртіп көш демалып отына вообще. Ей, не айтыпсыңдар сендер? Ей, бұл Айгерім ханым. Бұл кісі Жайдарманға бірінші рет келіп тұр. Біздің баяғыдан бері 10 жыл ойнап, әркім әр командада ойнап чемпион болғанымызды, бәріміз қосылып қайттан ойнап, тағы да чемпион болғымыз келетінді білмейді ол кісі. Танымайды. Сондықтан біз өзімізді таныстыруымыз керек ол кісіге. Е, ол біздің проблема ма? Не, YouTube-та толып тұр ғой ойындарымыз, қарап алсын. Біз де кішігірім звездамыз, бастаңдар давай. Айгерім, ренжімеші ма? Жас бала ғой, сөйлей береді. Тағы да қайырлы кеш достар. Сонымен көреміз рэкеттердің кездесуі. Әкелдің бе? Әкелдім, сен әкелдің бе?
Алган жоқсың ба не манаған? Е, сен үйден өзім ақ білем дедің ғой. Ту, құртасыңдар бәрі. Ха-ха, күте тұр қазір. Алло, мама. Үйде кіре берсем, аяқ киім шешетін жердің қасында бір ақ пакет тұр ма? Соны таксиден салып жүрші қаланың сыртына. Баламен отырым. Папаға беріш телефон. Ішік келді. Кім та қайратпен ішіп жүр ма? Біздің бақан сіздің үйде отыр ма не? Алло. Сәмір, бақанға беріп жүр ғой сіз. Е, папа, ішпе, үйде отыра тұршы деген жоқ па, келем дедім ғой саған. Біш, қайрат аға. Таңертең бақанға жұмыс еді, кетіп қалай осың ба? Мамаға беріш. Мама, а есік алдында ақ пакет тұрсың, қайрат екенін беріп жібере қойшы. Давай. Папаңа беріп жіберді, апарып береді қазір. Әкеңе арақты қой дейтін ғой. Сен әкеңіз еріп жүрген. Жалғастырамыз. Тойға өнерпаздар келсе, дәл осындай жағдай міндетті түрде болады. Листі қатырған екен ресторанда. Ооо, адамдар отыр. Нәсі? Ооо, құдаларының столы. Жем, жем. Жағам оны, жағам оны. Түйін, түйін. Ооо, ақан құда, қош келесің. Қош келесің, е, қош келесің, е, қош келесің. Құдаша, жәнім, жәнім, құте қандай өзі. Жәнім, жәнім, соңмай екім. Амансыңдар, жәнім, мағыз. Міне бәріміз отырып, құдаша, нөмірің межейін мен, алмасып қанайық, нөмір алмасып қанайық, нөмірі бір шеш. Жазып алайын, е. Қайреке, бақан, мама ақ пакет берді ма? Берді, берді, мұн жеге, мен ау, ау, ау. Қайтшы, үлгі. Құрмет достар, жалғастырамыз. Сонымен аукционда. Құрметті мырзалар, қош келдіңіздер. Бізде алғашқы лот. Мың жыл бұрын сонау Майя елінен табылған құмыра. Бастапқы баға 1 миллион теңге. 2 миллион, 3 миллион, 4 миллион, 5 миллион, 6 миллион, 7 миллион, 55 миллион. Айтшы шал. Құтты болсын. Бәрекелді, 55 миллион бір. Тұрат, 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 бауыр, құтты тұрат. Бауырым, санамай тұрашы, бауырым. Ха-ха, айдап басыма, бауырым, бе. Құтай, тұрай, тұрай, санамай тұрашы. Айтсаң ұшы, 56 тіңдер. 56 ала қойдыш. Ә, де мұны, Майя тайпасының кешіктер. Әй, де мұға, ең қойқ байасың, қара отасың, 56 миллион не тұрпты? 55 миллион 2! Айдап басыма, бауырым, бе, Құтай, тұрай, тұрай. Ай, мен, бауырым, Қатерждерің сатшы өресіндерді ала қосын ұшақан сияқты болды. 55 миллион! Е, бауырым, санам яқы шия, пожалысты, жеттірі. 55 миллион, үш! Құттықтайым, сіз сатып алдыңыз. Е, ма... Міне жігіттер қара әуереске ола қара терге түсіп көрдің ба? Неге? Себебі біздер жас командамыз. Біздің бұрынғы еңбегіміз, тарихымыз бәрі қалды жоқ. Енді жас команда болғаннан кейін бізге танылу керек. Хайп керек. Мысалға Украинаның КВН-шігі бір елдің президентімен қырылып танымал болып кетті. Қара, танымал болып кетті ма, қырылып? Танымал болып кетті, көрдің ба? Бізге де сондай хайп керек. Біз танылу үшін бір танымал адамдармен ұрысуымыз керек.
Қырылып қалу керек. Таңмал адамның ұрсы көріп па бізге? Қырылып қалу керек ұрсы бұлай түсін бар ма? Көрдіңдер ме жігіттер? Сол үшін бізге әрбіреуіңе бір-бір таңмал адамның ұстап алдың. Ей, жаған. Басталып кетті. Міне, хайп басталды. Әне. Не қатайып отырсың? Әне. А? Күліп отырсың, что-то. Міне, YouTube-та жаратма жігіттер. Центр прикол тауып алдың ба не? Әне. Кетті ғой, кетті ғой. Е, әйгерім. А? Ой, қыз бала ғой. Жай ма сен кі? Ей, ей. Ей, родной құма. Ей, бағанды мен не жүріп отырсың маған қарап, а? Ей, ей, құма деймін. Танымал болады десең өз өзін ұстай алмайды. Ей, зал. Не күліп отырсыңдар, натуре. Ей, давай сендер бәрің мен жалғыз давай. Ей, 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 білжін. Ей, билетаж. Қайға ма тұрмын? Взнос төледіңдер ма? Ей, тасташ, ей, баяғы тема айтып шығын сен, ей. Қалай баяғы тема? Ей, не болды? Ей, бәрің осы жерде болыңдар, ұрғо. Сырттарына кілтек бітем қаз. Орындарың ауысып кетсең, не дай бог. Ей, елжан. Ат кетем! Бас кетірмейді. Мә, ұят бол, жас команда осы, сахнаға шығып қопырап, кіммен қалай сөйлесу керек екенін білмейді тұр. Сол, сол. Сөйлеудің мәнерісін білмейді кәдімгі ұрғо. Ұят бол, ұят бол. Мә, ұят. Қалай хайп болады ма? Алдан қол ма? Хайп болады ма? Хайп болады ма? Эверест және ұлттық сапа ортаға. Эй, Елжан, не болды? Шүрет. Шүрет. Кроссовкам болғанда басқаша сөйлесетін. Қазақ қазы, Марат Досаев. Енді, керемет, бүгінгі ойын керемет басталды деп ойлаймын. Әсіресе энергия емес бұл, мен сүйікті командам энергиям ұшып кетті. Эверестің бас жағында мен ойлап едім негіз бүгін шалдарды жоқ қып жіберетін болды ау, шалдардан обал болып қарттар үйіне өткіземіз ба деп. Басын керемет бастап едіңдер, ары қарап бір білмеймін, өте төмен жаққа қарап кетіп қалдық. Одан кейін біздің шалдар көрініп тұр, енді нары слабония жүр ғой бұлар. Бірақ бұларды да шал дейсіңдер. Елжан, по-моему, сен чемпион болмағансың, а? Жалпы тарихыңда. Жоғарғы лига алған жоқсың ғой, үшінші орын алған жоқсың ба? Онда чемпиондар деп атайтын команда емес қой бұл. Бір адам төмен тартып тұр ғой. Жігіттердің менің ойымша профессионализмі біраз нәрсені шешіп тастаған сияқты деп ойлаймын саған. Жахан, Нұрболхан. Жахан, баста. Кешір, құрметті көрермен. Баршаларыңызды көргенімізге қуаныштымыз. Өте керемет ойын басталып жатыр. Шынымды айтсам, әзірше Исинаға өз ойымызды айтамыз ғой. Негізі осы жаққа қазылар алқасына шақырған кезде, кейін қандай командалар бар деп барлығын естіген командаларым бар, көрген командаларым бар, соның ішінде ұлттық сапа, яғни біздің чемпиондарымыз, өзім жақсы көретін, қатты жақсы көретін інілерім ойнайды деген кезде өте қатты қуанғам. Ой, бір ат душы күлетін болдық қой деп. Қатты өйтпетті маған. Жігіттердің ойыны, ренжімеңдер, ақиқат. Тек қана ішінде өте қатты өткені есеттің билегені. Өмірімде есетті билейді деп ойламаппын, мына жерде сол көңіл күйді көтеріп тұрады. Эверест командасы жас командасыздар. Чостарыңыз өте әдемі болды, және де менің бір ағалық ақылым деп қабылдаңыздар. Өтініш, біреуге сын айтайын, мен айтайын деп келген жоқпын. Сіздерге болашақта қандай команда шықсын сіздерге қарсы? Ешқашан да андай көрсетпеңдер өздеріңді. Ой, олар шалдар, олар бүйтеді, олар сүйтеді. Көрдіңдер ғой, аса бір бүйткен ештеңе жоқ. Так что, Эверест, сіздерге сәттілік. Бауырларым, сіздерді көргеніме қуаныштымын. Нұрболхан. Ана үлкен командаларға, чемпиондарға бетпеңдер деп мотивация айта бермеші, жақан, пожалуйста. Инстаграмыңда да мотивация айтасың, жол болмағандар бүйтеді, сүйтеді деген, хватит уже. Это просто шутка. Ол әзіл. Солай қабылдаш. Мынаны не үшін шақырдыңыз, Исина? Вообще екеуі де жақсы.
Молодцы. Нұржан. Қайырлы кеш, достар. Сәлем, командалар. Эсаға формат құтты болсын. Өте өтімді, меніңше жастарша, басынан бастап, драйвпен, жастардың энергиясымен жақсы кірді залға формат. Енді екі команда болады айтатын болсам, бұл жерде тәжірибенің жастық шақтан, жастық энергиядан, драйвтан жоғары асып түскені көрініп тұр. Сондықтан да менің ойымша ұлттық сапа әлде алдағы ойындарда көрермендердің көзайымы болатында енді жігіттер танымал, тәжірибесі жеткілікті. Эверест өте жақсы бастады басын, бірақ соңында кішкене жетіңкіремей қалды деп айтсам болады. Рахмет, жігіттер. Әйгерім. Кеш жарық баршаға. Қуаныштымын көргеніме. Жігіттер, негізі YouTube-тан көріп жүрмін. Жайдарманға Есенаға шақырып, қонақ болып талай отырғанмын. Қазылар алқасы деп құрмет дегендеріңізге рахмет. Динара Сәтжан жоқты шақырғандарыңызға. Жақсы. Мен де әзіл айтып отырмын, күлуге болады негізі. Екі топ өте жақсы өнер көрсетті. Эверест командасының потенциалы өте жоғары деп ойлаймын. Жастарда тонус бар, дарын бар, талант бар, әлі өздерін көрсетуге болашақ зор деп ойлаймын. Я, мен әріптестермен келісем, басы өте жақсы басталды. Ары қарай кішкене тонус, білмеймін, бір сахнаның сыртында біреу бірдеңе деді ма, бір сенім жоғалып кетті ма, энергия зайып қалды. Жігіттер өте жақсы өнер көрсетті, дегенмен кәсібилікке тым қатты сеніп кету болды. Тойдың екінші тост, екінші антрактан кейінгі жағдай болып қалды кішкене. Бәрібір сахнаның аты сахна. Рахмет. Дауысыңызды кімге бересіз? Жас командаға. Ұлттық сапа. Ұлттық сапа. Нұржан. Ұлттық сапа, иә. Ұлттық сапа. Марат Қамбарұлы. Елжан және оның достары. Ұлттық сапа және Нұрболхан Жахан. Ұлттық сапа. Ұлттық сапа 4-0. Ұлттық сапа жеңіске жетті. Рахмет. Республикалық жоғары лига сайыстарына қолдау көрсеткені үшін Аманат партиясының жастар қанатына Қазақстан КВН одағатынан алғысымызды білдіреміз. Екінші топқа кезек береміз. Алматы қаласы Краш құрамасы. Бүгін өзімізді Нұрлан Албан секілді сезініп тұрмыз. Әжелермен ойнаймыз. Қайырлы кеш, Нұрсұлтан! Жігіттер, кеше мен мама жуындырып болып, үстімді сүртіп, кішкентай сары халатпен орап, сүтімді ішіп, мультфильм көріп отсам, ана ақпен біргедегі бір апасы, сәлем Нұрсик деп, бірден заблокер деп тұрсын. Ой-ой, не үшін заблокер деп тұрсын? Просто екеуміз үйленіп жатқанымыз көзіме елестеп кетті. Ойландыш, мамамен таныстырғанда, құдағы үйді көрдік, енді қызды қашан көреміз десе, бір түрлі ғой. Ей, күлмеңдер, күлме болды. Реніш қалады қолар. Ей, үлкендер қартайған сайын көңілшек боп келеді дейді. Іріктеу ойындарынан ақпен біргенің резервпен өтуіне Марат ағамыз көмектескен дейді ғой. Дұрыс қой, үлкендер бір-біріне көмектесу керек қой. Ей, Марат ағасы несі, қуасыңдар ма? Әкелеріңмен жасты кісі ғой. Атын атамаңдар. Дәу папа. Мына бүгіннен бастап сізбен ешқандай команда әзілдеспейді. Біз сіз үшін тұрамыз. Батың жері біреу әзілдесіп отса бір түрлі ғой, біреу әзілдесе бізге айтыңыз. Қазылар алқасынан ағайымыз Батя Тау ағасы ғой. Есен аға, бүгін әділ қазылар алқасында бір жастарды жақсы көретін адам жоқ сияқты. Мен жастарды жақсы көретін Жахан Утарғалиев ағамыз отыр ғой. Бидаш қалай, жақсы ма? Естідіңдер ма? Жахан Утарғалиев ағамыздың Джохан дейтін бір жарым сағаттық вайны шығайын деп отыр екен ғой. Болды, болды. Жетер, қатты іргелік біттік кәдімгідей. Мына ойыннан кейін қазылар алқасы, мына бүгінгі командалар, яғни мына жастар өздерін бетімен кеткен, үлкенді сыйлаудан қалған деп айтатын сияқты. Мағжан Жұмабаев пен Ахмет Байтұрсынұлының кітаптағы суреттеріне мұрт пен әшкейдің суретін салып жүрген адамдар, жастар үлкендерді сыйлау туралы айтпай қойсыншы.
жигиттер мен агаларыбызга таң каламшы. Бизди көргөн кезде всегда айтады го, сендердин бала чактарың кызык эмес. Сендердики бактысыз болуп атыр. Биз бакты болдук деп айтады го. Мен карандаш. Мынау 16 жашта түшкөн жеке көлүктөгү алгачкы сүрөтү. Мен мына жерден бакытты адам көрүп турган жокмун. Таза бактысыз турган мына э? 16 жаштарыңызда калай картайып кеткенсиздер? Сиздер мен түшүнбөйм. Мине биз таза бакыт турпакбыз. Бала кезимизден өзүбүздүн телефонубуз бар. Банк картамыз бар. Тіпті мектепте өзіміздің курилка да бар. 13 жаста ақша таптық, 15 жаста бизнеспен айналыстық, 17 жаста жоғарғы лигадамыз, 20 жаста чемпион болып Жайдарманмен қоштасамыз. Ақпен бірге қарағанда өздерінің нақты мақсаттары бар, краш құрамасы. Кеттік. Қазіргі таңда сигареттік шалбар киетін жігіттер өте көп. Сонымен таксиде. Келдик баурым, сенин 500 теңге го. 500 теңге? Каз. Мынага 2000 майда барма? Болуп калу керек жан. Иректе ойындарынан өтүп жылдыз ауруна шалдыгып кеткен командамыздагы Дәурен башка командаларга акыл айтууда. Сендердин мына азилдериң Дөө папага өтпейт мыякта? Башка кандай азилдерин бар көрсөтүңөрчү? Токтотуңдар болду. Жалпы жигиттер маган бир идея келди. Биз канча жайдарманчыбыз, жаштар көп биз э? Бир осы акыр айтты, президент айтты. Мына жаштарды колдоо керек деди. Осы жерде тұрғанда бір партия ашайық. Жастар партиясын ашамыз. Дұрыс, партия көп қой. Оның бәрін топырлатып не істейсің? Обай, қанша партия бар ал? 6 партия бар қой. Қандай қандай? А, М, А, Н, А, Т. Ой, бірінші партиямызға аттаңдаудан басталайық. Онда қиянат деп қояйық та. Аманатқа қиянат жасаймыз. Президент айтты. Президент айтты, аманатқа қиянат жасамаңдар деді. Болмаса жас аманат деп қояйық. Жаңа Қазақстан бір жаңа идеяларың жоқ па сендердің? Болды, атты сосын шешіп аламыз. Бәрі оны 20 жылдан кейін ауыстыру керек болады. Ал партияны құрдық дейік ал. Партияны құрдық дейік ал. Аманат партиясын жеңе аламыз ба? Жоспар бар ғой менде. Олардың ортақ жасы 40-та деп алсақ, біз 20 жыл үзіліссіз сайлауға түссек, біз оларды жеңеміз. Біз жеңбесек те уақыт жеңеді олар жігіттер. Мынау жақсы жоспар екен. Онда партиямызға Тоқаев мырзаны шақырып алайық та. Ол да партиясы жүр ғой қазір. Немен қызықтырасың оны? Ей, Redmi-дің орнына iPhone, сосын бір куртка береміз дейміз ғой. Сен шықтың партиядан кетші бар. Өзім Тоқаев мырза сезініп тұрмын. Мен де партиясызбын. Так, енді жұмыс бойынша шешіп алайық. Ең жасы кім арамызда? Мен. Сен біреуге мүсін қою, көшелердің атын ауыстыру, осы ұсыныстардың бәрін сен жасайсың. Жарайды, аса құрметті Махамбет мырза. Ойбай, мынау бірден жұмысқа кірісіп кетті ғой, а? Өсетін бала көрдіңдер ма? Маған қандай жұмыс тапсырасың? Саған ең оңай жұмыс біздің партиямыздың атынан жайдарманға жюри болып отырасың. Тоқта. Партияны құрдық. Басшымыз кім болады? Есен аға, жалпы сізге мына идеяның бәрін түсіндірдік. Біз сізді әрдайым қолдаймыз. Енді барлығы өзіңіздің қолыңызда. На сөз соңында көптеген жайдарманшылар өздерінің мақсаттарын дұрыс қоя алмайды. Олар 25 жасына дейін жайдарманда ойнап, Есен ағаны асырайды. Сосын басқа лигаға барып, 30 жасына дейін Тұрсынбек ағаны асырайды. Біз 20 жасымызда жайдарман жоғары лигасының чемпионы болып, ары қарай ата-анамызды асырағымыз келеді. Сіздермен бірге алған құрамында бірде бір шымкенттік жоқ, нағыз алматылық краш. Рахмет. Краш командасы 125 High School мектебінің басшылығына, атап айтар болсақ, Есенов Әлібек Қамбарұлына, Құлбатыр Әлібек Маратұлына, Маханов Ғалымжан Бауыржанұлына алғыстарын білдіреді. Және краш командасының қарсыластары тәжірибелі топ, Ақпен бірге Алматы.
краш, краш деп жатыр ғой. Қазақстанда біз мойындайтын бірақ краш бар. Армысың Астана? Есен аға, не үшін бүгін ойында бізді крашпен бірге қойып қойғансыз? Жоқ, біз ойынға дайындаламыз ба, бала бағамыз ба? Сахнан сыртында іштері өтіп, жылап мазасызданып жүр. Қыздар, аналардың тістері шығып атқан сияқты. Құрметті көрермендер, іріктеу ойында біз резервпен әрең өттік. Қайта Марат ағамыз жарады. Алдына абырой мен ақты қойғанда, абыройды таңдады ғой. Жоқ, ақты таңдаса, абыройсыз қалатын еді. Жоқ, қыздар, шын мен өткен ойында бізге не жетіспеді? Еркек жетіспеді сендерге. Еркекпін мен, тек бір сөйлеп шұлғынатын еркекпін мен, бір ғасырда бір... Райхан, не кейініп алғансың, қыз емессің ба? Мен қыз емеспін. Мақтанатын нәрсені тауыпсың. Бар, шешін. Не болды, Лаура, Кәмшат Жолдыбаеваның клипмейкер ұқсап айттың ғой? Жоқ, қыздар, сендерге шынымен еркек жетіспеді. Алдың қойыннан кейін қазылар алқасына барып, не үшін резерве? Деп мұрындарын бет қылып, беттерін ет қылып, көздеріне көк шыбын емелетіп, қан қақсатып, зар жылатып, маңдайларын мұжып, таңдайларын тіліп, түп тамырымен құртып жіберетін еркек жетіспеді ғой сендерге? Не айтып кеттің, доғарыш болып? Лаура! Не болды, өтірік қой? Есінде болсын, Лаура, әр өтіріктің астында бір шындық бар. Райхан, бізге ондай өтірік еркек керек емес. Онсыз да дайректіміз өтірік еркектерге толып отыр. Қыздар, сол дайректе жаза беретін еркектерге бірден жауап беріп, бүгін нүктесін қояқшы. Жақсы өзің. Үйде отқан. Ештеңе істеп жатқан жоқпын. Күлкілі. Ішқайда шықпайым. Қасымда адамдар ұйықтап жатыр. Енді ол жағын ойлан көрейік. Келіп тұрым, қайдасыз? Жақсы жетіп алдыңыз ба? Мен де сізді. Сізді дәл қазір көргім кеп тұрған қараш. Алло? Алло? Қайда жоқ болып кеттіңіз, ағай? Қолыңыз бос емес қой деймін, адам емес екенсіз. Оңбаған алимент төле. Міне, осындай болмасын деп жауап бермейміз ғой. Қыздар, мен құр тұрмай Астананың жігіттеріне көз қиығым салып тұрайын. Мен де жай тұрмай көзің жауын алып тұрайын. Онда мен көз шырымын алып алайын. Мен сендердің көздеріңе көк шыбын үймелетіп тұрайын. Онда мен жігітім көзіне шөп салып келейін. Райхан, есің дұрыс па? Шөп салып келейін деген несі сахнада? Енді өздерің емес па тұрақты тіркеспе сөйлесіп тұрған? Сенікі тұрақсыз болып тұр ғой. Тұрақсыз болса да өзім жігітім ғой. Өзімде жігіт жоқ қой. Тауып алам ғой.
ойпырмай мына күмбірлеп гитараны қоймаса, бір-бірлерінің беттерінен алып төстеріне шабайын деп тұрсыңдар ғой. Араларға мән берме, олар андай ғой, апама жездем сай. Қотыратқа Сократ дегендер ғой. Ақсақ қойға тоқса саулық деймін, ашыған сүтке сасқан қаймақ дейді бұндайлар. Көгісіген етке борысқа май сияқты бұлар. Ойбай, сен екеуің де жетісіп тұрған жоқсыңдар ғой. Біреу жетісіп тұрған жоқ деді ма? Сәлем, қалайсың? Жақсы, өзің. Не істеп отырсың? Отқан үйде. Әңгіме айтса? Не айтам? Ораза айт, құрбан айт. Смешно. Жүсіп ақында жүріп қайтақты. Ой, қойшы сен, ана дайректегі жігіттер сияқтысың ғой. Қыздарынан сахнаға кім алып шыққан? Мен шақырдым, менді өздерің ғой, өтірік жігіт керек емес дегесін, шын жігіт шақырдым. Жоқ, негізі командамызға бұл да аз. Бас-басымызға бір еркектен керек қой бізге. Не үшін керек еркек? Қыздар, тұрмысқа шыққан қыз ретінде мен айтайын. Еркек керек әрбір қызға. Керек емес. Керек, Лаура. Керек емес. Керек емес. Лаура емес. Керек деген? Так, қыздар, бүгіннен бастап бәріңмен қойнымда жататын боласың. Чтобы ертең амандасқан кезде, қойнымда жатып шықтың ба деген әңгіме болмас үшін. Ойбай, мен күйім бар шығар? Онда сен амандасып жүр. Так, үйде неше жастық бар? 9. Болды, 8-ін шығарыпсам бір керек емес, бір жастық жетеді. Не үшін? Бір жастықта қартаямыз бәріміз. Ағай, мен жастыққа жата алмаймын. А, онда сен былай қартая бересің. Айтпақшы, анаң бар ма? Бар. А, онда сен қартаймайсың. Сен қыз әкешің жақында тұра ма? Не үшін? Оларға айт, сен әкешіңнен алыстай бер. Ана төркіні жақынның төсегі жиналмайды дейді ғой. А, болды қыздар онда. Болды қыздар онда. Болды қыздар онда, мен кеттім, төсек сала берейін. Ағай, қарсылас командаға ештең айтпайсыз ба? А, оларға айтыңдар, көрпесіне қарап көсілсін. Немене, Райхан қандай еркек тауып алғансың? Өңшен көрпе төсекпен айналса ма? Қыздар, бүгінгі ойындағы қарсыласымыз Краш. Енді кішкентай болса да еркектер. Бірақ қазақта жақсы сөз бар. Алтын басты әйелден баға басты еркек артық деген. Олардың басы жалпақ болса да, бұттары талтақ болса да, беттері тостақтай болса да, әзілдері дым өтпесе де, 8 минуттың 4 минутын биге арнаса да, олар еркек. Оларға заң жоқ, сот жоқ оларға. Бұны баяғыда қазақтар шығарып біткен. Қайтаға бүгінгі ойында ұшпайтынымызға шүкір. Дұрыс айтасың, Лаура. Қазақта әйел адам ешқашан ер адамның алдына түспеген. Бірақ кішкентайлар да үлкендердің алдын кеспеген. Сахнада өнер көрсеткен Ақпен бірге Алматы. Рахмет, Астана. Ақпен бірге Ақпен бірге командасы Нұрсаф кезет ұлттық киімдер дүкеніне алғыстарын білдіреді. Сонда жаңа тақияны алған болып тұр ғой. Негізі білеміз жақсы. Краш және Ақпен бірге сахнаға. Республикалық жайдарман сайыстарының өтуіне әрдайым қолдау көрсетіп келе жатқан Нұрсұлтан қаласы әкімдігіне өз алғысымызды білдіреміз. Нұржан, сайыс туралы екі команданың. Сәлем, достар. Біріншіден Ақпен бірге шынымен де көңілден шығатындай бүгін өнер көрсеттіңіздер. Алдыңғы
oyunga karaganda bugünkü sol oyunda aytkan azildeğiniz ikinci ret aytıp atsanızlar da halka ötümdü, şınımen de mäni bar azildeğiniz oldu, sonundan da sizlerge rahmet. Jigiter Crash komandası мынау сахнада айтып өткен біраз мақсат межелеріңізге сәттілік. Мынау өнер жолында да, жайдарман жолында да сіздерге сәттілік. Әлі де бір өсетін, шығатын шындарыңыз, өсетін жерлеріңіз бар деп есептеймін. Рахмет. Нұрбухан, командалар өте жақсы, тамаша ақпен бірге сіздерге көп рахмет. Crash партия әзіл үшін сіздерге көп рахмет. Партиялардың қалай жұмыс жасайтынын көрсеттіңіздер. Бұлай халыққа рахмет. Жақан. Оу. Бірден айтасың ба, партиядан кейін әңгіме өтпей қала ма деп қорқып басқа біреу көріп отқан ба? Иә, ол да бар десең. Негізі КВН жалпы бүгін ойын жөнінде Crash командасы сіздерге сәттілік. Дайындалыңдар жігіттер. Дайындалыңдар. Сосын мен бір сағат жарымды вайн емес, кино түсірдім. Құтақандай болып ана жерде тұрып алып, маған істемеңдер. Оны айтам жігіттер, сәттілік, міндетті түрде барыңыздар, көріңіздер, вайн емес екеніне көз жеткізіңіздер, сосын маған звондап кешірім сұраңдар. Так, ақпен бірге өте тамаша, қыздар өте керемет. Сөз жоқ. Марат. Иә. Саясатты ойынға айналдырмай қояйық. Иса, өтініш. Чөта ауыр боп кетті ғой. Жалпы жайдарман туралы айта берейікші, тыныш өзіміздің өмірімізді, иә. Crash вообще молодцы, батя дедіңдер ма? Бірақ құрамда ешқандай шымкенттік жоқ команда дедіңдер, иә. Crash рахмет, бірақ сендерде Алматыда тәте дейді ғой. Тәтелерің мықтырақ болған сияқты, тем более составына бүгін екі жігіт қосып алған екен. Жігіттердің ірісіне қарағанда кішісі мықтырақ ойнаған сияқты. Ақпен бірген жеңісі мен ойымша ешкімге күмән келтірмейтін сияқты. Әрине, Махмет, ондай-ондай болып тұрады. Ничего, нормально. Англияда да Вест Бромвич Альбион деген сияқты клубтар бар. Сонда жүре бересің, спокойно, зато бұшықадасың ғой. Crash, рахмет. Әйгерім. Crash-тың ойыны маған бірінші іріктеу кезеңінде қатты ұнаған, жанкүйер болғанмын және бүгін қашан олар шығады деп күтіп отырғанмын. Дегенмен бірінші іріктеу кезеңіндегі ойын әсерлілеу болды. Ақпен біргенің жанкүйері болдым. Екеуі бірге түседі деген кезде кімге дауыс берем деп қорқып едім, толқып едім, бірақ сөзсіз осы қазақтың сөздің қадірін сахнаға әдемі үйлестіре білген, әзілмен әдемлеп өре білген аруларға алғыс айтқым келіп тұр. Өйткені қаз, КВН-де қыздар көп шығып тұрады, талпынып тұрады, кейде сәтсіз, кейде өтпейді, осылар қашан кетеді сахнадан деп жүретін кездер болады. Бірақ мынау бір сәтті проекттердің бірі ғой деп ойлаймын. Дауысым осы Ақпен бірге жобасына. Рахмет, әйгерім, Ақпен бірге. Нұржан. Ақпен бірге. Марат. Абыройлы Ақпен бірге. Және Жақан Нұрболған. Партия үшін Crash-қа берем. Crash па? Рахмет. 3-1 Ақпен біргенің жеңісі. Көп-көп рахмет. Республикалық жайдарман сайыстарының өтуіне ақпаратпен қолдау көрсеткені үшін Хабар агенттігі Еларна телеарнасына өз алғысымызды білдіреміз. Еларна телеарнасының басшысы Нұрбол Алманов мырза ортамызда отыр. Ертең эфир қай уақытта шығады деп айтсаңыздар, осы Нұрбол ағаларынан сұрайсыздар. Мен таныстырдым ең бастысы. Және соңғы жұпқа кезек береміз. Ортада қазалы құрамасы Қызылорда облысы. Мынау дәу адам. Мынау дәу адам, мынау дәу адам, талай көшіктерін тағдырын құрттай. Талай көшік құрттай. Мынау дәу адам, мынау дәу адам, мынау дәу адам, үйін сатып кино түсіріп бәрін жұрттай. Чохан фильмі жұрттай. Мынау тәуір адам, мынау тәуір адам, мынау қызылордалық болғаннан кейін суыңды берші ұрттай. Сүш
işler mağan ұрттайын. Amansın ba, amanat bitti bitti. Partiya sütti sütti, birlikte bitti bitti. Ve seni sütti sütti, ve seni bitti bitti. Bit bit özünde kötülük bitsin o ya. Kaybı geçmiyor Sultan. Рахмет. Рахмет. Бізде қазылар алқасында 2 ұпай бар деп есептей беріңіз. Смело, смело. Я, оның енді біріншісі мына өзіміздің Қызылордалық жерлесіміз. Я, екіншісі күйеу баламыз болып тұр ғой. Жоқ, жоқ, одан емес, басқаларынан 2 ұпай бар. Рахмет, дау енді қазылар алқасына биыл жаңа маусым деп атыр. Жаңа өзгеріс деп атыр, я. Өзгерістер көп екен деймін де қазылар. Өзгеріс деген қазір өте көп. Көркейіп келатыр, есейіп келатыр, өсіп көркейіп келатыр кәдімгідей. Мына көз көркейіп келатқаны ма? Өйе. Я мынау жайдарманның құлдырауы ғой мынау дегенің. Ой. Ой, кезіндегі жоғары лиганың қазылар алқасы қандай дейсің аға? Көпен Әмірбек отыратын тұғын. Сатираның саңлағы. Ой, кезінде деген қазылар алқасы құрамында Мәди Манатбек тіл жанашыры отыратын тұғын. Біздің кезімізде. Ой, кезінде деген мына жайдарманда кәдімгідей қазылар алқасы құрамында жаңағы Берік Уәли ағамыз отыратын еді. Әбу Нәсір Серіков отыратын тұғын. Геннадий Шиповский отыратын тұғын. Иә? Максим Рожин отыратын тұғын. Нұрмахан Мұханұлы отыратын. Сол кезде де бір құлдырау болған екен ғой. Жалпы айтамын да енді. Айтамын да мына енді қарап отырсаңдар, қазылар алқасы құрамында Құдайға шүкір есіне аға. Сізге қатты ризамын да. Негізі шүкір деймін да, қызылордалық бір адам отырды ау. Шүкір, шүкір Аллаға. Шүкір, шүкір. Кәдімгі қызылордалық адам отпай жүрген тұғын негізі. Мына Айгерім Есенәлі деген кісі, мен таныстырайын сіздерге. Бұл қызылордалық. Мына өздеріңіз байқасаңыздар, өте жас көрінеді. Байқайсыздар ма? Тұрып қарасаңыз, бірыңғай осылай жас болып көрінеді. Негізі бұл 1778 жылғы. Жазып алыңыздар. 1778 жылғы. Қызылорда уезінде дүниеге келген бұл кісі. Кезінде ауыл молдасынан білім алып бұл кісі. 10 жасында мына би шожаңдарға, шонжарларға, билік басындағы кісілерге қарсы шығып сөзін түзетіп отқан. Ойбай. Сондай кісі болған. Ана Ыбырай Алтынсарин кел балалар оқылық деген кезде осы жігіт барып бірінші отырған ғой алдына барып отырған. Ойбай. Ол байтұрсын Мағжан Жұмабаев бар емес пе? Сол кісі айтқан ғой, мен жастарға сенемін деген осы кісіге арнаған ғой. Ойбай ау, Айгерім болмаса ақындардың материалы бітеді десе. Я, енді мына Жахан ағамыз туралы айтпаймыз ба? Ай, Жахан ағамыз айт туралы айтып, жаным Жаханнан келдіріп жүрмесін. Отыр айтты, қой. Одан қайта рудный істемеген нәрсесін істейді. Не істейміз? Шут қойнайын. Рахмет. Жалғастырамыз. Келінің бетін ашам деп, артын ашық болған тамада. Әй, мына қызыңды қоя қоя. Рахмет, рахмет. Бала кезімізде барлығымыздың басымыздан дәл осындай жағдайлар өткен болар. Елдос, Елдос, кешік бірат, Елдос тұрш, кетті ме, Елдос? Шамалы арасына жіберіп алу керек осындайлар, я. Ренжімеңіздер. Жалғастырамыз. Рахмет. Жалғастырамыз. Белгісіз қыз АСМР түсіруде. Құрметті достар, мен Айгерім Есенәлі. Мен бүгін өзім АСМР-іме Seri LDX Style Sheet бөлем. Бұл не советую, ашыкен, ашыкен. Енді мен пиво, пиво, пиво ішіп көрейін. Дәмі ашыкен, ашыкен. Енді 100 грамм арақ ішіп көрейін. Бұл да ашыкен, құрметті достар, байқадыңыздар ма? Мен бұзылып бара жатқан сияқты. Thank you.
Жалғастырамыз. Астарлы ақиқат бағдарламасының теле жүргізушісі Дина Төлепберген Түркістан көшелерінде. Саламатсыз ба? Сізді ешкім зорлаған жоқ па? Ана, жездеңізбен былай бірдеңе болып қалған жоқ па араларыңызда? Жоқ. Онда ештеңе болған жоқ па? Ой, жоқ ой, онда ештеңе болған. Ана, енеңізбен ұрысып қалып бірдеңе болып қалған жоқ па сіздің араларыңызда? Ой, жоқ, жоқ, ой ба. Біз тату-татты отбасымыз. Хотя бы эфирге бір желание жоқ па сіздерде? Рахмет. Барлығымызға белгілі Шапалақ шоу бағдарламасы қазалда түсірілсе. Ағалар не істеп атсыңдар? Тұр сой, тұр сой! Рахмет, сіздердің алдарыңызда тек күлдіру үшін ғана өнер көрсеткен қазалы құрамасы. Рахмет, Нұрсұлтан. Раушан, роза, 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 роза. Тимеу, роза, роза. Ай, бақытын таптау. А, құрдасың. Қазалы құрамасы Қызылорда облысы Қазалы ауданының әкімі Мұхтар Әуесұлына өз алғыстарын білдіреді. Және қазалы құрамасының қарсыластары, бәсекелестері, Рудный құрамасы Қостанай облысы. Қаю үшін бағында саққандар, қою үшінде тонында арын саққан, құлданған санасы елмен жер бізге аманат. Алаштың баласы, рухың кешегі қайда, қазағым қайда барасың, мұңым де жатсам тұрсам жанымның ардағы, бауырлық бірлігінде бағыңның орнауы. Разына разы осы жерде отыр ма? Мына өлеңнен соң дұққа тойып тұрмын, шапан киіп көшеге шығып кеткім келіп тұр. Путин Байқоңырды қайтар деп айқайлағым келіп тұр. Шашымды тықырлап алып тастап армияға кетіп қалғым келіп тұр. Ахиматтың есігін теуіп кіріп, он соттық жер қайда деп сұрағым келіп тұр. Осы духтарың суымай тұрған кезде дәл осындай духпен маусымға кіріп кетейік. Кім өз қарсылас? Қазалы. Уже не смешно. Настроением түсіріп жүрді. Бекболат Тілеухановтың өлеңін тыңдап шығатындай қарсылас емес екен ғой. Жігіттер, менсінбеушілік емес. Әңгіменің ашығын айтайын, ортасындағы шалдырып талдырасың. Қағандары пытырақ қашады ғой. Қуалап жүріп ұрасың, қосасың. Ақыры бір-бірін шапалақтап ұрып атыр екен. Үстерінен дабит етесің ғой. Массовкаларын құл ғып, қыздарын күн ғылайып, Жайдарманның тарихынан жоңғарлар құсат жоқ жүректі.
Братан, мен қайдап келдім? Ош, нағайдан шықты. Қайдан алдың микрофонды? Ап кел бер. Енді алсаң. Үйіңдегілер неге сөйлемейсің десе, айт. Айтқан әзілім билікке қатты тиіп кетіп, эфирден алып тастады дей сал. Мен солай айтып жүргеніме 3 жыл болды өзі. Жігіттер, бүгінгі ойынның форматы басқаша. Қазір біз ойнап болғаннан кейін бірден әділ қазылар сөйлеп жеке-жеке бал береді. Балдың бәрін алайықшы. Тым қалдырмайық. 7-0 ұтып отсақ та жайшытаға қайтып ойнайық до конца. Шанс бермей ұтайық та. PUBG-де құлап қалған адамға оқ құртпай сковородкамен ұрып өлтіретін адамдар сияқты. Көрдіңіздер ма? Өз мүмкіндігін соңына дейін пайдаланатын адамдарымыз ба? Кез келген нәрсені до конца пайдаланатын адамдарымыз ғой. Қалай түсіндірсем екен анау? Чупа-чупстың пластмасының ішіндегісін тістеп-тістеп шығарып алатын. Бумаганы қабығынан бастап пайдаланатын. Кішкентай қалған сабынды үлкен сабынға жапсырып жіберетін. Сорпаның бәрін ішіп, лавровый листтен деп ішіп алатын. Ана поездағы пастелдің салафанын мусырғып пайдаланатын. Базар жоқ, ысырап та жоқ балдар екесіндері. Бірде айтсаңдаршы, жігіттер, барлық... Әй, жай импір қой, неғымай қойыңыздар? Массовкының өзі өлтіріп қойын деп тұр қой. Шақыршы, тоғыз массовкысын шақыршы. Жігіттер, барлық балды алып аламыз деп, жегеніміз желгемізден шығып, артық қыламыз деп, тыртық қылып алмайды. Жараң жазылды қой деп, алып саған кезде қанап кетеді қой. Ол жараң жазылып, тұртық болып қалады ғой, сол тұртықты айтып атсын ба? Елі, мұна әңгімем артық болды ма? Артық қылам деп, тұртық қылатын адамдарымыз ғой, қалай түсіндірсем екен? Артық қылам деп, тұртық қылатын адамдар ғой, қалай түсіндірсем екен? Тұртық қалдырмай түсіндірсей. Артық қылам деп, тұртық қалдырап адамдарымыз ғой, қалай түсіндірсем екен? Тағы бір айтшы, брат. Ана кекілін қысқартам деп қырқып-қырқып мына жерге әкеп қоятын. Ана фарш, мантының фаршын көп қылам деп салып, қамыры тұямай қалатын. Телефонға қиын пароль қойып қойып, өзі ашамай сорлап жүретін. Қызды мас қылам деп ішіп өзім алып қолатын. Айлығымды көтерем деп митингке шығып жұмыстан шығып кететін. Қазір мен сөйлегенде мынау сияқты сыбырлап тұршы маған.
Жігіттер артық та қылмай, кем де қылмай, дөп түсейік та. Қысқан жер не тиді дегізікші. Осы жер дегізікші. Құралайды, көзге тайық та. Құралайдың өзі, ойбай көзім деп қаладыңдар. Андай дәл түйікші, жіпті түйіндеп, тартқан кезде түйіні дәл артына түсетінде. Қай жылғы бересің дегенде, жылын тошын айтайық та. Сүт пісіп, көбі енді бейт көтерлі батқанда, деп өшір бір керек. Джеки-чанның киносында мосттан, Джеки-чанның киносындағыдай мосттан секірген кезде астымыздан кеме шығып басын. Дәл келдіңдер. Тағырым кешіккенде ауруың асқынып кететін еді. Шамал қалып мега кетіп қалатына деп. Айтатындай дәл барайықшы. Қанды. Меганың есігі ашылған кезде барып қалайықшы. Ол бәрі барған кезде ашылады. Оқшым барлық жерге. Опшым барлық жерге ровна баратын ене сүйген жігіттерден болайық та. Зор биледіңе. Келесі ойында микрофон берем саған. Сөз соңында. Қазалдан кәмпит шығады, рудныйдан темір шығады. Кәмпит жеп тістерін құрттайды, сосын темірден бірек салып тұрлайсыңдар. Қайсысы дұрыс? Астрауымны әңгіме айтатын болсыңдар, ә? Рахмет, рудны құрамасы. Рудный құрамасы Қазақстан студенттер альянсы қозғалысының төрағасы Түстікбаев Ілияс Нұрболұлына және де Айсұлтан өнер мектебінің директоры Жүкебаев Арғын Мұсағалиұлына өз алғыстарын білдіреді. Рудный мен Қазалы ортаға. Қазақстан КВН-дағы атынан Республикалық жоғары лига сайыстарына қолдау көрсеткені үшін Аманат партиясының жастар қанатына өз алғысымызды білдіреміз. Нұрболхан, сайыс туралы. Өте мықты ойын болды, мойындау керек. Енді халық та қазір біздің ойымызбен бірдей отқан шығар, ал кімге береді ал деген сияқты ойып отыру мүмкін. Қазір тек ойымды ғана айтайын. Рудный обастан менің жақсы көретін командам. Әліби сөзсіз, кезінде бірге ойнағамыз. Мен қазір жүреймін, Әліби өсу керек десең. Рахмет десең. Бірден айтайын деп отырсың ба? Қаз бал береміз ғой, ойлансайшы кішкене. Болды. Давай, Жақан. Жақан. Қалай жалпы, келгеніңе өкініп отқан жоқсың ба? Мына соңғы екі команда кәдімгідей бар ғой, бәрін ұмыттырып жіберді ғой. Бүкіл проблема. Барлық уайым. Шынымен де жігіттер, бауырларым, үлкен рахмет сіздерге. Шын жүректен Рудный командасын көп естейтінмін. Шыны керек көп елдің аузында жүретін команда. Ютубтан да қарағам ойындарын жігіттер қарапайым. Қазақтың қара домалақ жігіттері ғой. Молодцы. Өте керемет. Сөз жоқ. Әліби енді баяғыдан бері жақсы көреміз ғой. Әлбетте Қызылорданың қандай да бір командасы болсын, обязательно Әліби жүреді. Ішінде айтайын, не істеп жүр, ешкімнің көңілін қимайтын сияқты. Бізбен ойнайды десе, солармен ойнайды. Анау мен өзінің тұрақты бір командасы бар ма осын? Жалпы барлық Қызылордаға жауап береді ол. Вот сол себептен Әліби, жалпы Қазалы құрамасы, сіздерге үлкен рахмет.
Өтте жаңадан бер бір сондай драйв, сондай бір керемет көңіл күй күтіп отырғанбыз выходтан бастап соңына дейін өте керемет темп ұстап отырыңыздар. Шынымды айтсам, Есенаға дәл қазір қазылар алқасы әріптестеріміз соңына дейін өздерінің сөздерін аяқтап бітірсін, оған дейін бір ойға келерміз. Иә, біз енді бір емес екеуміз қазір, мен Есенаға кәдімгідей екеуміз де бар ғой, біз достастырайын деп жүрген шақтысыздар. Мына мен үйден қуып жібергенмін ғой. Күнде келе бергеннен кейін қазір мына жерге бірге отырғызып қойғансыздар, еще бір су беріп қойғансыздар. Хотя бы екі су, еще бір микрофон, бір стакан. Біз біргеміз, жаңа Қазақстан. Әйгерім. Әйгерім. Жоқ, бар, бар. Мен айта берейін бе болмаса? Айта беріңіздер. Айта берейін бе? Иә. Бәрі ой ғой, берді, дауыс беріп отқан жоқпыз ғой. Мен вообще негізі жаңа списокты көрген кезде ойладым, оппа, қазалы. Өткенде негізі отборда қазалына Есен аға апам қателеспесем, сіз соңғы жолдаманы. Соңғы жолдаманы сіз берген боласыз. Жаңа списоктан көрдім де, оху, ұрып жүріп өлтіреді екен ғой мыналарды деп, рудный сендерді деп ойлағам, бірақ ойлағаным вообще келген жоқ. Сөйтсем мына маэстро, білмеймін ғой, бірнәрсе шегіп алған ба, бір бәле ғой ма. Страшный сол, сен қай жақтан шығарасың нәзілдерді, немене бәле анау? Сен жалпы қартаясың ба, неменесің сен? Ужас, ана, бәсе сондай емес. Ужас енді, выступление, білмеймін, мен де жаңа жақан айтпақшы қазір. Данный время ойланып тұрмын. Қатты ойланып тұрмын, рудныйға беремін ба, қазалға, өйткені явный еш нәрсе жоқ. Явный рудный айырып тастаған жоқ, явный қазалды алып қойған жоқ. Бірақ қазалының бұндай формада, қазал болғанда кім? Әлі бейсер былай тұршы. Әлі бидің бұндай формада келетініне сосын ана екі жігіт вообще бір-бірін аямайтынына таң қалдым мен. Аяқпен тепкеніңіз. И Нұрболған, сенің үстіңдегі костюм қазалға ойнай берсең болады. Рахмет. Әйгерім. Рудный қыз. Цветін қаратсай, цвет ажырата аласың ба? Қазалықтардың. Мақұл, Әйгерім. Өте жақсы ойын болды. Мен енді айрықшаланбай ақ қойын. Керемет болды. Керемет болды шынымен де. Қазалының жаңағы ізденімпаздығына ризамын. Рудный теңеулеріңізді кәдімгідей тұтас сериалға сценарий жазуға қолдануға болатын сияқты. Неден басталып сөйлеймін, неден аяқталғанын білмей қаласың. Өте жақсы. Соңына дейін айтармын қазір кімге дауыс беретінімді. Нұржан. Сәлем, жігіттер, қыздар. Шынымен де енді рудный әдеттегідей топ дәреже. Жаңа Макенің сөзіне қосылам. Есен аға, өзіңіз соңғы жолдамамен қазалын қосып алғанда осы қаншалықты дұрыс деп өзім ойланып кеткен едім. Бүгін сол шешімнің дұрыстығына көзім жетті. Енді келесі ойындарда да осы дәрежені, осы планканы түсірмей өнер көрсетті деген сенімдемін. Жалпы рахмет жігіттер, шынымен де мен де әлі шешім ешқандай жоқ. Мүмкіндік болса, бірінші Нұрекең, Жәкеңдер айтып алса. Негізі Марат та айтты, Нұржан сіз айтып жатсыз, жаңағы соңғы жолдаманы қазалға берген кезде ойланып қалдық сіздің. Сонда мен осы уақытқа шейін шешімдерің дұрыс болмаған ба? Сіздің кәсібіңізге күмән жоқ. Мәселе олардың өнер көрсеткендегі сол жердегі. Сіз яғни сеніп. Мен алысты болжайым. Сәуегей Ораз дегенді естуің бар ма? Әзіл. Жалпы әзіл айтатын жер ғой. Нұрболған, Нұрекем, Жәкем, ал, кімге дауыс? Есен аға, болашақта жалпы бізді, болашақ ойындарда қазылар алқасына шақырасыз ба? Әрине. Жақсы, онда болды. Олай болатын болса, бүгін біз Нұрболған екеуміз ақылдаса келе, екі командада машина болды. Біздің лично өзімнің және Нұрболғанның ойы, біз өзіміздің ұпайымызды, менің ойым ба? Біргеміз ғой екеуміз. Менің ойым қазалы. Әйгерім. Рейтинг қуып кететін телебағдарламалар туралы әзіл үшін қазалыға. 2-0. Нұржан. Пьесаға. Мынау бүгінгі ойынға ғана баға беретін болсақ, әрине қазалы. 3-0 және Марат.
Мен де бир өтүнүч бар. Жаман Нурболхан мен Жаханга катты кызыгып отурам. Келеси оюнга менин күндөсүм Эркебула Мырзабек чакырыңызчы. Конечно, мен айтып отурам го энди. Бүгүн Алиби мыкты болду. Бирок казалы мыкты болгон жок. Алиби мыкты болду. Ал сахнада эки команда чыкты. Сол үчүн бүгүн команда ретинде Рудный мыкты болду. Көп-көп рахмет. Барлык командаларды сахнага чакырамын. Командалар сахнага. Барлык командалар сахнага. Олай болса, ұпай сандарын атап өтейін. Ұлттық сапа 4 ұпай, Ақпен бірге 3 ұпай, Қазалы 3 ұпай, Рудный 1 ұпай, Краш 1 ұпай, Эверест 0 ұпай. Қымбат достар, баршаңызға рахмет. Жайдарманның жайдары сайыстарында жолыққанша аман сау болыңыздар.